Исәнмесез, Яңағасыр каналында турдан-туры эфирда Татарстан хабарлары студияда Илгиз Шакуров. Бүгін Ашхабадта Түркменстан-Россия бизнес-форумы тамамланды. Онда Михаил Мишустин жетекшілігіндегі Россия делегациясы составында Рустем Миңдіханов та қатынашты. Нефть, газ химиясы, мәғариф, цифралаштыру. Татарстан-Түркменстан үшін шушы юнәлішлері білен қызықлы. Бұл оқта бүгін Рустем Миңдіханов Түркменстан президенті Сердар Бердімұхамедов білен шәхсен ұшырашып сөйлешті. Шылайық бүгін президент Аркадах қаласында дүзілешек мешітінің негіз тошын салу тантанасына барды. Рәне Абдрахманова толырақ. Это стадион, да? Это вот с левой стороны фонд физкультурно-оздоровительный комплекс. Түркменстанда үш сәферінің екінші күні Орқадақ шәһәрінен башлана. Оны әлі 2019 жылда ғана түзей башлағанлар. Рустем Миңдіхановқа мында Smart City ақыллы шәһәр болашақ деп сөйлейлер. Электробус һәм электромобильләр йөрәйәшәк, қояш батареялары, жел генераторлары қойылашақ. Шәһәр 70 мең кешегә исәпләнә. Орқадақның үз мәчетендә салу планлаштырыла. Здесь здание мечети, его площади. Әлігі мәшет макетлардағына бар. Рустем Миңдіханов оның негіз тошын салуда қатнашты. Ғибадатханада бір уақытта 5500 кіші намаз оқи алашақ. Президент сөзлеріне қарағанда бұл Түркменстан ғана түгіл, ислам дүниесі үшін әхемиетлі уақиға. Рустем Миңдіханов түркмен һәм татарларының қардаш, туғандаш халық болуын ескерте, чөнки бай тарихи һәм рухи мәдени ілімтәләр бәйлейді. Мына мында мәшет, мәшет ғана түгіл, мәдрәсә, мында яшьләр килеп үйренергә мөмкинлекләр булачақ. Әлбәттә, без өзіміздің ғұрып-ғадәтлерімізді, динімізді сақларға тиіш. Әгер де шулай етіп, дин біле, мәшітлер аша, мәдреселер аша ішлемесек, біздің келешегіміз болмай. Шуға көре, мында бик дұрыс негіз салынды. Ашхабад шәһәрінде исә Рустем Миңдіханов Түркменстан президенті Сердар Бердімұхамедов белән ұшырашты. Олар ике республика арасындағы хезмәттәшлек турында сөйләше. Сәүдә иқтисады, нефть, машина төзелеше, газ химиясе, спорт, мәғариф кебек тармаклар. Бүген Казанда Түркменстаннан 6212 студент укый. Российско-туркменстанские отношения носят стратегические партнерства. Наши руководители постоянно на контакте. Результат – это большой вот бизнес-форум, который вчера прошел во главе с председателем правительства нашей страны Михаилом Мишустиным. Очень хорошая была подготовка, очень хорошие доклады. И есть что было доложить и рассказать о будущих планах. Буатнада Қозанда мусульман илләренең хоккей командалары көч сынашты. Анда Түркменстан командасы да лайықлы шығыш ясады. Президент Түркменстан вәкилләрен Қозан саммит халықара форумына һәм Россия ислам дөньясы халықара күргәзмәсенә шақырды. Бүген яңғыраған тәкъдимнәрне анда җентекләбрәк сөйләшү мөмкинлеге булачақ. Рәния Абдрахманова, Яңа ғасыр каналы. Илдегі соңғы жон есеп уақытында кем дегенде 500 000 татар есепке алынмаған Россия Академиясындағы этнология һәм антропология институтының элеккеге директоры һәм илнең милләтләр эшләре буенча элеккеге министры Валерий Тишков 2021 елларда уздырылған халық санын алу нәтиҗәсенә шундый бәя бирде. Аның социаль челтәр аша җиткергән фикерен сезгә дә тәкъдим итәбез. Үз милләтен күрсәтмәгән 17 миллион кеше арасында 500 000 тирәсе татар бар. Пандемияга туры килүе, халық санын алучыларга тиешенчә түләмәү, дәүләт хезмәтләре интернет порталында җан исәпнең ношар оештырылуы, әлеге мөһим кампанияга матбугат чараларының тиешле игътибар бирмәве һәм социаль реклама гомумән булмау сәбәпле халык санын алу ношар үтте. 17 миллион кеше барлык халыкның 13% дигән сүз. Алар кайсы милләттән булуын күрсәтмәгән. Шуларның 13 миллион ярымы руслар, 500 000 татарлар. Валерий Тишков әйткәнчә, айрыша үз республикаларыннан читтә яшәүчеләр милләтләре язылмаудан зыян күргән. Россия халыкларының этник составында башка мөһим үзгәрешләр һәм хәл итәсе мәсьәләләр бар. Алар җан исәп сораулары, халыкны сораштыру тәртибе, әлеге эшкә нәтиҗә ясау, халык саналу материалларын игълан итү, дәүләт комиссиясе эше һәм Росстатның җан исәпне оештырган җитәкче хезмәткәрләренең квалификациясенә кагыла. Россиядә 5 миллионнан артык татар яши, ә җан исәптә 4 миллион 700 меңгә генә күрсәтелгән. Калган милләттәшләребез кайда? Бу сорауларны бүген бөтен дөнья татар конгрессы милли шурасының бюро утырышында катнашучылар яңгыратты. Галимнәр, тарихчылар, җәмәгать эшлеклеләре, төбәкләрнең татар милли үзәкләре җитәкчеләре 2021 елгы халык санын алу нәтиҗәләре буенча зур очрашу уздырды. Исегезгә төшерәбез, Росстат мәгълүматы буенча Россиядә 10 ел эчендә татарлар 596 980 кешегә азайган. Моның сәбәпләрен белгечләр җан исәпнең пандемияга туры килүе белән аңлата. Исәп алучылар һәркемгә барып җитмәгән диләр. Милләтен күрсәтмәүчеләрнең 16 миллионга җитүе дә шуңа бәйле янәсе. Фикерләрне Фәйрүзә Мәҗитова тыңлады.
Милли Шура бюросының бірінші отырышы бұл. Залдағы алимнер, түрлі үлкі білгішлері 15 әғза. Оларыны бүгін бұршыған төп мәселе холық санын алу нәтижесі. Бұл біздің үшін ең зұр сұраулардың бірсі. Бүгін күнде 16 миллионда 600 мүн халық прошыға язылған енді милетсіз. Шыма күрі біз барбір өзі біздің фикірін айтабыз бұнда төп дұшман. Ковид болса да, ләкен өзі біздің де шылап бітірмеген шылар көп, халқымдың кеметі өлі бар, ләкен енді біз мұна түпләп жауап берігі тейш біз. 10 ел ішінде елде 600 мүн татар кеме алмедейлер. Есепке алмауының сәбәбін түбәклерді үйрені башлағанлар. Әліге пандемия түп сәбәб деп аңғаталар. Әлік енді шәхірдегіне бек қысылмаса, күшлі болмаса, әйінде қазір ауылларда шыны бек түбен дәрежеде үлкен нәрсе деп көтіп ұзаны. Жанесепнің үліше интернет аша ұздырылуы үлкен бұғын қолқын шетлеп ұзуға кетеді деп саны қойбір білгішлер. Средний численность 5 миллион шамасы барға тиеші. Демек, біздің объектив сәбәптерді бар. Әгер де халықтың официаль переписі лист негізінде кіріп сұрашмаса, ол уақытта мәғлүматты ауылдар полиция һәм башка чаралар кылынат, анда хәзер закон буенча милләтне күрсәтергә ярамый. Татарша сөйләшүчеләрне 10 ел ичендә 1 миллион кешегә кимүен дә галимнәр җанисәпнең тиешле дәрәҗәдә оештырылмавы белән аңлата. Исәп алучылар халкыбызга барып җитмәгән, кеше турында рәсми мәгълүматны кайбер чыганаклардан гына алып язган. Шуңа да милләтен күрсәтмәүчеләр арткан дип искәртәләр. Әгәр 2010 елда андыйлар 5 миллион ярым булса, монысында 16 миллион ярымнан артык. 151 мең булганбыз. 2010 елда инде хәзер 34 меңгә камыганбыз. Ну, монда нәрсә кем? Монда основной вопрос – человеческий фактор. Мы это решили ломаганда. Шулы кишлер бар, шулы ауылда исен саулар, балалар тудырып атабыз, шлеп атабыз. Ну, 10% инде, может, иткендер Татарстанга. Шит түбәкләрдән Татарстанга күшене күренеше күзәтелә. Шулай ук демографиядә халкыбыз саны кимүгә сәбәп. Бүген бер татар хатынына 1,6 бала туры килә икән. Менә ул тискәре күренеш. Без болай да хәзер демография шыкырда утырабыз. Ә менә бала да табылмагач, ул бирегедә начар була инде. Безнең ялгызлык проблемасы да бар инде. 30-дан артып киткән яшьләрнең гаилә кормавы бу да тикшерү мәсьәләләренә керергә тиештер. Татарның түгел санын белү өчен төбәкләрнең җанисәп комиссияләренә мөрәҗәгать итеп, бәйсез җанисәп уздырырга тәкъдим иттеләр. Һәрбер төбәктәге татар оешмаларына мөрәҗәгать итәргә, алар мөрәҗәгать итүчеләр очракларында җирле переписка комиссияларга һәм сорасыннар, кая китте безнең татар дип. Җавап бирсен комиссия. Мин дә бөтен дөнья татар конгрессы нигезендә һәрбер автономия җитәкчеләре безнең үзәкләрдә, мөфтиятләрдә аңлатулар сорыйлар. Һәм без инде без төрле яктан да әйтеп карыйбыз. Ләкин бу безнең өчен иң зур сорауларның берсе. Бюро әгъзалары киләчәктә ничек эш итергә кирәклеге турында фикер алышты. Күпчелек тел язмышын милли мәгарифнең сыйфатына бәйли. Татар балалар бакчалары, татар мәктәпләре, милли университет кирәк дип сөйләштеләр. Татар тарихын һәркем укый алырлык итеп кечкенә китапларда бастырырга һәм милләтнең киләчәге өчен бик күп төрле эшкә тотынырга. Татар телен өйрәнү, татар тарихын, гомумән милли һәм дини аңны формалаштыру үзәкләре булырга тиеш. Менә бу юнәлештә әлбәттә без шуны кешеләргә тиешбез. Бик күпләр гаепле эзләмәкче була. Гаепле барыбыз да. Менә никадәр татар бар, татарлар барысы да гаепле. Әгәр дә без менә бу җанисәп алуда нидер тискәре тенденция юнәлешне күргәнбез икән. Менә мин шуңа күрә әйтәм, иҗади эзләнү булырга тиеш. Эш итә барыбызга да. Менә бүгенге сөйләшү шушы максатта безнең барыбызны да җигелеп эшләргә чакыра. 2030 елгы халык санын алуга әзерлекне бүгеннән үк башларга дип сүз куештылар. Бу милләттәшләребез яшәгән барлык төбәкләрдә дә актив эш алып бару дигән сүз. Бюро әгъзалары мартта кабат җыелачак. Фәйрүзә Мәҗитова, Ләйсән Сәйетова, Яңа Гасыр каналы. Татарстанның Истимағи палатасы рәисе итеп Қабат Зилә Уәлиева сайланды. Утырыш Дәүләт Совет рәисе Фәрид Мөхәммәтшин һәм президент хакимияте җитәкчесе Әсхәт Сәфәров катнашында узды. Зилә Уәлиева кандидатурасын Тимирязов исемендәге Казан инновация университеты ректоры Асия Тимирязова тәкъдим иткән. Соңгы 3 елда палатаның эшчәнлеге нәтиҗәле булды. Бу Зилә Уәлиеваның тырышлыгы ди ул. Россия Истимағи палаталары арасында Татарстанныкы 2-нче урында. Хәзер палата составы 57%-ка яңарган. Бүген Истимағи палата рәисе урынбасарлары да сайланды, 9 комиссия һәм 13 эш төркеме расланды. Иҗтимагый палатаның роле елдан ел арта. Җәмгыять белән эшләү, халык белән эшләү, алда тора торган бурычларны халыкка җиткереп аңлатырга,
әйтек хүкіметіміз, президентіміз, яйсе Дәулет Советы қабыл еткен законларыны халыққа жеткіріп, олар білен сөйләшіп, оларыны тұрмышқа ашырға керек. Ана бит газетка на бастырып қалдырып болмай. Элемтәләрне нығытып, бірден болып, бір ғойлә болып, ішке тұтынғанда да, мәселелер шешкенде де болсақ, мына шул инде біздің түп мақсат палатының. 2022 жылда Татарстан экологик көрсеткішлер бойынша Россияда бірінші орын яулаған. Иділіні шестарту, орманларыны соқлау шөпліклеріні бітіру бойынша қойылған бұрышлар өтелген. Әмі оңай көрсеткішлер білен бірге әйлене тереге зиян кетірушілер де қола. Районларда табиғатны соқлау үшін бөліп берілген оқшалар мақсатшан қолланылмай. Бұлар тұрында бүгін экологларының еллық коллегиясында жеткірділер. Здесь можно и поиграть, и вот, например, собери мусор. Татарстанның экология министрлығы табиғатны соқылуға балаларыны жәліп ете. 2020 жылдан ол татар мультфильм білен ортақ ішенлік алып бара. Еш буын үшін «Ешіл Татарстан» деп аталған сайт болдырғаннар. Порталда балаларыны қызықсындыра тұрған түрлі мультимедиа шаралар көрерге мүмкін. Мультфильмнар, видеоблоглар, конкурслар. Татарстанның экология министрі білімі бойынша оқытушы. Шуңадырмы бұйылғы коллегияда балалар фикіріне айырым орын берілген еді. Табиғаттегі түп проблемалар тұрында да еш бұғын сөйледі. Ең зор проблемаларының бірсе шестарту құрылмалары білен бәйлі. Хазір Татарстанда аларының соны 174. Әмі 75% тиешілі дәрежеде әшілемей. Демек, ташландық сулар елға күллерге аға. Ол біт суғағына бәрі түгіл, балықларына сақлауына түгіл. Аны біз анар әчәбіз біт. Алай бұларға тиеш түгіл просто. Сен бизнес акция әшілегенде, ол табиғатқа, кішілерге дұрыс шылайып жақсы отношение болуға тиіс. Самған табиғатты сақларға, кішілерді бізді сақларға. Балташтың Орша деп аталған сүт заводын министр Қобат айырым атады. Бұл ұйышма турында ұзған елгі коллегияда да сөз болған еді. Олар табиғатқа 6 миллион сомлық зиян салған. Бір ел ұзған, әмі қырын ғамәлерінен тоқтамағандар. Қазір бұл іш білен құқық сақтау органдары шұғылдана. Коллегияда район басшылықтарына шестарту құрылмаларына айырым ықтибар беруге қосылды. Коллеги, мы тратим серьезные бюджетные средства как на строительство новых, реконструкцию старых. Ескі шестарту құрылмаларын түзікілендіру, яңаларын сафқа бастыру үшін зор ақшалар татыла. Олар тиешілі дәрежедешілерге тиеш. Бұл шестарту құрылмалары білен бәйлі проблеманы хәл ету мүхим. Табиғатны соқылау үшін бөлінген ақшаларыны тиешінше қолланмаушы районлар бар. Оларны республикада ешіл ақшалар деп үртелер. Юғары Сұлан, Шестай, Түбен Кама бұл финансыларыны мақсатшан пайдаланмаушылар есімлігінде. Татарстанда юллар түзігінде ұрланған құм қолланалар. Қайбір түзіліш ұйышмалары пайдалы қазылмаларына өзләштіреді министр. Только на автомобильной дороге, такие как М12, М7, М12, М7 шәлі баулы юллары үшін гене де узған ел 10 миллион тонны қым кетті, әмі жер асты байлықларынан законсыз да файдаланылар. Республикада су түбінен алынған грунтны қолланырға рұқсат беруші біргіне қорарда йоқ, тек оларыны сатушылар бар. Узған ел республикада 4000-ге яқын законсыз шуб тошлау орыны ашықланған. Көпшілік шырақта олар үшін түбек операторы жауап тұтырға тиеш. Ғымымен экология министрлығында ПЖКХ ұйышмасына сұраулар көп болып шықты. ПЖКХ ұйышмасы қарамағындағы жерлерде 66 законсыз шөплік ашықланған. Салават көпірі микрорайонында ауыр ис таралуда да шуршы ұйышманы ғайыпли деп тапқандар. Читаем, что для решения этих вопросов нужно пересмотреть не только систему и график вывоз ТКО, но, возможно, и деятельность этого рекоператора. 2023 жылының бұрышларына келгенде, лем қырларын хамшуклікләріне рекультивациялау, йорларын дағыту, сулықларын шестарту дәвам етешек. Илгиз Шәкуров, Данил Филатов, Яңағы Сыр каналы. Бүгін Татарстанның Дәулет кеңесшісі республиканың бірінші президенті отан алдындағы қозанышлар үшін орденінің тулы кавалері Минтимер Шәймиев туған күн. Оңа 86 еш тула. Минтимер Шәймиев республика жетекшісі вазифасына шоқты қотлаулы 90-шы иларда кіріші. Татарстанны 19 ел давамында жетекледі. Негізді нәкміне оның тұрышлығы нәтижесінде республикада милләтлер һәм диннәр арасында дуслық соқлап қалынды. Иқтисадта һәм социаль тармақта зор уңышларға ирешілді дей білгішлер. Дәулет һәм халқы алдындағы қозанышлары үшін Минтимер Шәймиев Россияның хызмет герои есіміне лайық. Ол соңғы елларда да зор проектларыны тұрмышқа ашыра. Оның башланғышы білен бұрынғы Бұлғар һәм Зия Утрау шәхәршегі тұрғызылды. Адымнар көп тілді білім беру комплексларында мінгілеген оқушысы білім ала. Бұ да Минтимер Шәймиевнің зор іші нәтижесі.
Мен Тимир Шаймиевна туған күні білен әлі Иртук өзінің социал шілтері оша Рүстем Мингіханов құтлады. Бүгін Мен Тимир Шариповичының туған күні. Әйдәк зоны біргеліп құтлық деп язған президент. Татарстанлыларының Мен Тимир Шариповичыны шексіз йоратуы аңлашыла. Бізнің республиканың зор үсеш олуы нәқ міне оның есімі білен бейлі. Рүстем Мингіханов құтлау ролик орнаштырған. Президент Мен Тимир Шаймиевқа иқтибарлы болуы, зирек кеңешлері һәм Татарстанға туғырылығы үшін рәхмәт білдіре. Бүгінгі күнде де ол абыройлы саяси шілікле болып қала. Хәм аның фикірлеріне құлақ салалар. Хәзірге уақытта да софта қуалып, ол ешқына Аллаха тағаля игілікілі шілер үшін аңа уақыт беруіне шын көңілден шот болуын айты. Бүтін халық бірлешіп, яқынайып, құрырланып, аның отақлы біз бұлдырабыз сөзлерін әлектіріп ала. Туған күніңіз білен, шын көңілден құтлыйбыз. Бізде туған күн құтлауларына қошылабыз. Мен Тимир Шариповна нұқы сәлеметлік, ұзын ғұмыр. Бізнің республикада яшаушылар тұрмышын йоқшыртуға юнәлтерген проектларын тұрмыш қошыруда күшқа мұңышлар тіліміз. Бүгін Қозанда Донбасқа барып жерлі халыққа медицина ярдәмі көрсеткен Татарстан табипларын зорладылар. Республика жетекшілігі есімінен рәхмәт сөзлерін Дәулет Советі рәйісі Фәрид Мұхаммедшин жеткірді. Шында сіздің алда бик борышлы. Мені шушылай шырашып, сізге өзіміздің рәхметі біз нәйтесі келе. Сіз республиканың алдыңғы табиплары, жүрекли, жауаплы кішілер. Залда табиплар медицина қызметкерлері Фәрид Мұхаммедшин фидақар қызметлері үшін рәхмет айтты. Мақсус операция зонасында жерлі халыққа біздің республикадан барып 79 білгіш ярдәм еткен. Бүгін олардың 59-ы залда, башқалары әлі де Донбаста. Көшпе поликлиниканы жайға салып, кішілерді шақырып, күшін шақырып, мәшһүр ішіне бастап жіберген, бізге жерлетілген мәселе болды. Илфак Ярмиев көшме сырхаухана мәдире мобиль комплекс білен ұзған елдің август айында Лисичан шәхәр янына барып орнашалар. Яқында шартлау таушылары ешетіліп тұрса да, газ, от жылылық болмаса да шәхәр холқына медицина ярдам көрсетелер. Біз көп мәсізге түлерге тиеш. Көп мәл бұтыра, бізді шақ қатырған сұра болды. Біз әйтеді барсы да бұшқа, барсы да бізді қараға келдік. Біз аларға ендіңді, пөрмер, құшылық даруларыны, үйлеріні, бинларыны, тіген үйлеріні, спиртовой спиртларыны дегенде, антисептикларыны үйлеріні беріп жібердік. Өздері ясасынлар дейді. И алар сөрелер, пожалуйста, келегізгіне, келегізгіне, анасыңынды бек көп күші келе башлады. Мына бүтің көпбе келген күшіні барсында біз медицина қызметі көрсеттік. РКБ Қозаның 7-ші хостаханасы қызметкерлері білен бірге балалар табиплары да бара. Сабилар хәм яшөсмірлер арасында бек көп аурулар ашықланды дейлер. 4000-ге яқын балалар қарадық. Балаларға медицина ярдәмі көрсетіп, хәм аларны профилактика осмотрлар ясап, мына шул эш белән 2 ай шөгыльләндек. Мен неврология буенча в основном алар бөтенесе здоровые. Кайберләре серьезный неврологический, анда кайбер ДЦП булдылар. Мектепләрдә инде баш авырталар. Подростыкларда булды. Бүгін табипларға Лисичан шәһәрінде яшәүчеләрнең сәләмен һәм рәхмәтен Нәле Гардиенко җиткерде. Ул Яшел Үзән районында туып үскән. Күп еллар Лисичанскида яши. Бүгін Фәрид Мөхәммәтшинга шәһәрне азат итүгә багышланган почта маркасы белән Донбас турындагы китап тапшырды. Люди, когда приезжали туда на медосмотр, медицина тикшеруү үтерге килген кишилер Татарстан табипларына сыкланып карай иде. Шундай киң көңүлле, барысын да жойлап аңлатуучу ак халатлы кишилер болууна гажаплендилер. Бигирек те дарууларны бушлай биргеч, чүнки мында препаратларына махсус программа боюнча бирселер де барысы да бушлай булмаган. Луганск халык республикасында эшләүче табиплар белән очрашуу депутат Татьяна Ларионова тәкъдиме. Ул үзе Донбасска барып, аларның эш шартларын күреп кайта. Люди верные клятвы врачей, милосердия идут дорогой. Шулпан Косымова, Алмаз Ярдинов, Яңағасыр каналы. Жұмға қабірлері шуынды еді. Рекламадан соң ертегі хауа тұрышының нендей болашағын айттыр біз. Синоптиклар фаразы білен бүгін ерке таныштырыр. С добавкой из травурни сушка куры несутся зимой, как летом. Юрлиган автомобильдар сатуша яңа автосалон Казанда. Леон Авто. Дөньяның күрнекле һәм затлы автомобильдар брендлары. Тикшерелгән, сыналган, диагностика ясалган. Утырдың да киттің. Казандағы телефон 214-14-14. Леон Авто. Купил
кэшбэк. Купил – кэшбэк. С дебетовой карты МИР Экбарсбанка и с кэшбэком 10% на все этот процесс никогда не остановится. Установите приложение Экбарс онлайн и оформите бесплатную карту. Габдельфет Софи! Юбилей концертлары! 26 январ Орша! 9 февраль Чаллы! 23 февраль Мәскәу! 5 март Казан! Пирамида! 17 март Орша! 25 март Чаллы! 2 апрель Казан! Пирамида! Үстемә концерт! 15 апрель, Екатеринбург. Габдельфет Сафин. Впервые в Казани. Легендарная выставка собак «Сабанеевка». Более 2000 питомцев. Лекции от кинологов. Подарки. 28 и 29 января в Казань-Экспо. Яраткан жерчығыз Ришат Тахватуллин концертлара. 2 февраль Бугу Руслан. 3 Тольятти. 4 Самара. 5 Ульян. 6 Дмитровград. 8 Кузнец. 10 Искачукрале. 11 Буа. 12 Бойлар Сабаса. 13 Петрец. 14 Болық Бестесе. 15 Мамадыш. 16 Шестай. 17 Нұрлап. 20 Ознақай. 26 Козан классик концерт. 27 Козан клубный концерт. 28 февраль Әлмәт. Теперь присоединиться к электрическим сетям проще, чем кажется. Зайдите на сайт сетевой компании, авторизуйтесь, подайте заявку на техприсоединение и следите за ее исполнением с мобильного устройства. Сетевая компания. С заботой о каждом, с энергией для всех. 27 января состоится финал 25-го юбилейного конкурса красоты «Мисс Татарстан». В конкурсе примут участие 50 самых красивых девушек из республики и регионов России. Начало в 19:00. МВЦ «Казань-Экспо». Билеты на сайте kassir.ru. Дирекция 29-01-029. Кадерле томашачылар! Бейрем йоллары ортта қолды. Акамал театры яңа сулыш белән сезонын дәвам итә. Сезне һәр көнне үзебезнең спектакльләребезгә көтеп калабыз. Рәхим итегез. 12 яшьтән өлкәннәр өчен. Исәнмесез эфирда һава торышы чыгарылышым. Һава торышында үзгәрешләр көтелми. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгыштан бүгелмә баулы азнакай Әлмәттә аяз көн, 10 градус салкын. Төньяк-көнчыгыштан Түбән Кама яршалы Алабугада болытлы, температура 9 градус салкын. Төньяктан Актаныш Әгерҗе Менделеевскида аязычан болытлы һава 8 градуска кадәр суыта. Төньяк көнбатыштан Орша Кукмара Болташта болытлы, яум төшүмнөр көтүлмөй, температура 9 градус. Көньяк көнбатышта Булгар буа чүпрелде болытлы күн 8 градуска кадәр суута. Чистая Нурлатмабадышта аяз, яум төшүмнөр көтүлмөй, 9 градус салкын. Юлларда бузлоо зинһар үчүн ихтибарлы болыгыз. Сиздин ишинен бир маалымат. Санчи бүтүн организмның ишенлигине оңай йыгынты ясый. Энергия бере, йокуну яхшырта, баш ауыртуларын, хроник ауырыны бетире, кайфны көтәрә. Санчының файдасы гасырлар белән сыналган юкка гына аны Кытай медицинасының хәзинәсе димиләр. 20 гыйнвар көнне Фармлент аптекаларында санчыга 20% ташлама. Телефон 8927 236 71 75. Сайты sanchi.rf. Мәркәзебез Казанда болытлы, яум төшүмнөр көтүлмөй. Температура күндүз 7-9 градус салкын. Жил төньяктан орташа тизликте. Атмосфера басымы түркүмүш баганасынын 775 миллиметрин ташкил итә. Хаванын чагыштырмача адымлылыгы 74%. Жернин магнит кыры тыныч. Хава торушу белән сизни мин ирке таныштырдым. Келеси очрашуларга кадәр.